Саламатсыздар ғой, мен атым Ахундова Эльнура Нышаналиевна, мен нефролог-дәрігермін. Маға көбінше қан диабет менің орған бейтаптар келеді. Сіздер ойлайсыздар, не себептен қан диабет и нефролог, қандай байланыс деп азыр түсіндіріп берейін. Қан диабет 10 жылдан көбірек болғанда бүйректі талқалайды. Қан диабетте ең кішкентай қан тамырлар талқаланады, болса бүйрек, ми, көз, жүрек. Ошондуктан сиздер 4 специалистке кайрылыш керексиздер. Бул нефролог, кардиолог, невролог и офтальмолог. Қан диабеті 2 түрі болады. Бірінші түр, екінші түр. Бірінші түрді 5 жыл орғаннан кейін сөзсіз нефролог дәрігерге кайрылыш керексиздер. Қан диабет екінші түр, қайсы уақытта қойылса, сөзсіз түрде нефролог дәрігерге келесіздер. Не себептен? Арқанды алыс таштап, біз сіздерге лечение жазып береміз, бүйректі сақташ үшін, бүйрек талқаланбаш үшін, сіздердің кейін келешегіңіз жақсы болу үшін, диализге барбаш үшін сіздерге лечение жазылады. Ошондуктан сөзсіз қан диабет болса, нефрологқа қайрылыш керексіздер. Диабет қан типі бүйректі талқалайды. Бүйрек талқаланғаннан кейін диабетическая нефропатия деген диагноз қойылады. Диабетическая нефропатияда зарада белок пайда болады. Белок пайда болып, башқаша айтқанда, әрбір бүйректе 1 миллион нефрон бар. Нефрон бұл микрофильтр. Ошол микрофильтрде кішкене жер тұрып башталғанда, қанда тұрған белок зарада пайда болады. И ошол қарата отек бар, отек бұрттары шешіп баштайды, давление көтеріліп баштайды, дан башқа симптомдар қосылады. Негізі бізге келгенде біз ошол фильтрді, нефронды сақтағанға әрекет қыламыз. Қан диабетте қандай профилактика жасаш керек? Негізі давлениені қарап тұрыш керек, давление 120-80-ге чейін болуш керек. Сөзсіз түрде сахарды өлшеп тұрыш керек, сахар ертемекке 8-ге чейін болуш керек. 8-ден биік болса, бүйрекке теріс әсері болады. Сөзсіз түрде физическая активность қосылуш керек. Тамақтанғаннан кейін жатып алмай тұрып басыңыздар. Қиналбай өзіңізді бір күнде жарым сағат, бір сағат басыш керексіздер. Мүмкіншілігіңіз болса, чуркаңыздар, бұл өзіңіздің симптомын өзіңіздің алаңызға қарайсыз, көтер алсаңыз, бұл физическая активность. То чуркаш керек, басыш керек. Орыстарда айтады ғой, движение это жизнь. Движение именно бүйрек арқылы движение болса бүйректі сақтайды. Ошондуктан сөзсіз түрде басыңыздар. Диетаны сақташ керек. Біз диабетическая нефропатияны эндокринолог көкөйбіз, бірге дәрілайбыз. Анан нефрологқа келгеннен кейін эндокринологқа барбай, диета сақтабай қалқылған бұл тура емес. Негізі азыр диализде 30-40% диабетическая нефропатия менен бейтаптар. Ошондуктан өзіңіздерді есеп қылыңыз. Анан айтқым келді, қаншалық қымбаттары құйынбайынша, бермейінше сіздердің маңайыңа көп нәрсені шешеді. Маңайыңыздар жақсы болсын, боевой дух деп мен әрбір бейтаптан айтам, боевой дух жақсы болсын, ошондықтан бардық орыны біз жеңеміз деп жүр. Ошондықтан өзіңіздерді есеп болыңыздар, сақ болыңыздар.